құрметті көрермен хабарымыздың басында айтқан тақырыпқа қайты ораламыз Нұрсултан қаласындағы кешегі апаттың мән жайын анық айту үшін студиямен тікелей байланысқа қалалық отын энергетикалық кешені және коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысының орынбасары мақсат есмағұлов қосылып тұр кеш жарық сіз эфирдес. қазіргі жағдай қалай барлық үйге жарық берілді ме алғашқы сұрағымыз осындай саламатсыздар қазіргі жағдай біздерде толығымен істен шыққан объектілеріне барлығына қазір электр тоғы берілді яғни апаттың себебінен бізде тоғыз үй яғни көп пәтерлі қабатты үй электр көзінен өшкен болатын қазіргі таңда тоғыз үйді қоса сонымен қатар басқа да объектілердің барлығы толығымен электр көзіне қосылған болатын жалпы жарық неліктен өшті бас қаланың жартысына жуығы абдырап қалды оның ішінде мемлекеттің маңызды нысандары да бар мұндай ауқымды апатқа тиісті органдар қаншалықты дайын болалды. алды ә, жалпы бізде сол апаттың болу себебін анықтау үшін қазіргі бізде комиссия анықталған болатын ә, комиссия бізде вице премьердің төрағалығымен құрылды оған құзыретті органдар кірді ол комиссияның құрамына жергілікті атқарушы органдар сонымен ә, сонымен қатар қадағалайтын мемлекеттік энергетикалық ә, қадағалау органдары кірді сол комиссия жұмысын аяқтағаннан кейін біз жалпы бұл апат неден болған, оның себебі неде екенін нақты түрде сол кезде ғана айта аламыз алдын ала болжам бар ма ә, алдын ала болжам яғни бұл ыыы ә, желлердің ә, короткое замыкание деп айтамыз сол себептен болды деп отырмыз бірақ әзірше оның нақты себебін комиссия өз жұмысын аяқтағаннан кейін түйіндеме шығарғаннан кейін ғана айтуға болады ы ә, коммуналдық қызметтердің дайындығы бойынша сұрап сіз сұрап кеткен біздерде жалпы коммуналдық қызметтер оған толығымен дайын болды ондай жағдайларға ә, апат болғаннан кейін баста бізде барлық ә, тұрғын үйлерге қажетті барлық ә, нысандарға арнайы дизель генераторлар қойған болатын дизель генераторлар мысалға тұрғын үйдің өмір тіршілігін қамтамасыз ету мақсатында су суды беру сонымен қатар жылуды беру соның барлығын дизель генераторлың күштерімен біз ол желілерді тоқтатқан жоқпыз яғни адамдарға тек қана үйлерінде электр тоғы болған жоқ ал барлық үйдің басқа өмір тіршілігіне қажетті коммуникацияла өшірмеу мақсатында дизель генераторлар өз жұмысын жасап берді Ө, сонымен қатар Ө, бізде басқа да нысандар ә, сол сол жағалауда орналасқан нысандардың көбінде арнайы өзінің дизель генераторлары қарастырған болатын олар тез арада электр тоға ажырағаннан кейін ә, автоматты түрде сол дизель генераторға көшкен болатын с жарыққа қатысты мәселені көтердіңіз десек те неліктен көптеген үйлер жарықтан бөлек осы су жылусыз қалды және оны бізді ә, көрермендер хабарласып айтқан болатын біздерде су мен жылу жылусыз қалу фактілері яғни дизель генераторды орнатқанға дейін болды яғни электр тоғы істен өшкеннен кейін одан кейін біздерде авариялық ә, апаттық дизель генераторлар сол үйді көшіргенге дейін сол уақытта ғана шағын ғана уақыт аралығында сондай бізде фактілер болды бірақ дизель генераторды қосқаннан кейін бізде түгелімен үйге жылу және ә, суды беру толымен қалпына келтірілген болатын бас қалада жарықтың өшіп қалуына байланысты қылмыстық іс қозғалыпты жалпы осы жағдайдан кейін қандай шара қолданылмақ Ә, жалпы мен атап кеткендей бізде мемлекеттік комиссия құрылған болатын мемлекеттік комиссия өзінің қорытындысын шығарғаннан кейін яғни ә, оның апаты неде болғандықтан себебі неде ә, сол бойынша арнайы іс ә, шаралар ә, барысын бекітеміз сол бойынша жұмыс жасайтын боламыз яғни болашақта ондай апаттарды болдырмау мақсатында тұрғындардан және жалпы бизнес иелерінен қандай да бір шығын көлемі жайлы өтінім әлде бір әзірше Құрға бизнес өкілдерінен және тұрғындардан ә, сондай ә, шығындарды қалпына келтіру бойынша өтініштер түскен түскен жоқ әрине ол өтініштерді кім төлеу қажеттігі бойынша бұл комиссия жұмысын аяқтағаннан кейін яғни ә, кінәлі тұлғалар анықталғаннан кейін ә, сол ә, сол кезде бізде шешуге болады сол бойынша біз қазіргі жұмысты жалғастырып жатырмыз жақсы рахмет тікелей байланысқа шығып сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін алғыс айтамыз құрметті көрермен студиямен тікелей байланыста мақсұт есмағұлов болған еді біз әрі қарай жалғастырамыз